Өзге де ақпараттар. 1-ші қыркүйектен бастап ай сайынғы мемлекеттік шәкіртақы мөлшері өседі. Қазақстан Республикасы премьер-министр Әлихан Смайылов үкіметтің тиісті қаулысына қол қойды. Оған сәйкес бакалавриат студенттерінің шәкіртақысы 20%-ға, магистранттар мен докторанттардікі 15%-ға, техникалық және кәсіптік білім алатындардың шәкіртақысы 50%-ға арттырылды. Бұдан былай докторанттарға, оның ішінде денсаулық сақтау саласына ден қойғандарға 217 500 теңге, осы бағыт бойынша резидент дәрігерлерге және магистранттарға 111 500 теңге, магистранттарға 97 000 теңге, интерндерге 76 000 теңгеге жоқ шәкіртақы төленеді. Техникалық және кәсіптік білім беру ұйымдарында оқитын студенттерге 32 681 теңге мөлшерінде төленеді. Қаулы 1-ші қыркүйектен бастап қолданысқа енеді. Айта кетейік, мемлекет басшысының жолдауын іске асыру аясында келесі айдан бастап мектепке дейінгі тәрбие мен оқыту педагогтерінің жалақысы 30%-ға өседі.